Сендердің ең жақсыларың деді, тіпті не деді? Өзінің отбасына жақсы болғандары деді. Бізде жаңа соқыр тақуалар бар. Күндіз жұмыста жүріп, кешкісін үйге келеді, қират. Бәрін жерінен бәрін қиратып келеді. Келеді де жаңа Құран оқиды отырып алып. Зікір толтырып атыр. Жапша есікке. Зікір толтырып атыр. Құран оқып атыр. Рамадан арбути деген ғалым айтады. Бір тиын дейді ондай зікірінде Құранында. Сенің дейді, кешке дейін күткен семьяңдағы бала-шағаң менен әйелің дейді. Сенің жан жылуына мұқтаж болуы, оларға сенің жақсылығыңды беруің, көркем мінезіңді беруің дейді. Сенің Құран оқып, зікір толтырғаннан мың есе қайырлы дейді. Кешке дейін сені күтіп отыр екен. Сондықтан бір бала тірейді екен, бір ұстаз естіп қалған, тірейді екен, Раббым деп айтады екен, мешітке келіп. Менің әкеме, нормально бар айту? Раббым менің әкеме дейді, клиенттерімен қалай мәміле жасайды, бізбен солай мәміле жасауды нәсіп етші деп айтады дейді. Ана қара. Клиенттерге саудан өткізу үшін, ой, асты үстіне түсіресің ғой, майламай не қыласың мысалға да? Жоқ, кейбір нәрселерді майламай сатуға да болады деймін да. Сондай мәмілені жасап келесің де, үйіңе келіп қабағың қатыл болып келесің дейді. Бұл үлкен мұсылманның қателігі. Баланың дұға қылып жатқан сол екен. Әкешім, Раббым, әкешіме клиенттермен қалай мәміле жасайды, бізге солай мәміле жасауды нәсіп етші дейді. Көрдіңіз ба? Балаң сенің қабағыңа қарап айта алмауы мүмкін, әйелің сенің қабағыңа қарап айта алмауы, бірақ іштей олар нені күтеді? Бәрібір жылулықты күтеді. Сенің кешкісін келіп семьяңа беретін жылулығың, бұл отбасын шайқалудан ең ұстайтын үлкен бір не? Үлкен бір биік тұғыр осы. Себеп осы. Өйткені бұл пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям ең үлкен сүннеті.